Қостанайда нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынған екі көп қабатты үй пайдалануға берілді. Осылайша кезекте тұрған 20 адам баспаналы болды. Пәтер кілтін алғандардың дені мемлекеттік бағдарламаға қатысқан салымшылар, яғни қарапайым жұмысшылар, әлеуметтік сала қызметкерлері. Нұрлы жер облыста құрылысқа серпін беріп, инфрақұрылымды жақсартты. Атап айтқанда, Қостанай қаласында жаңадан бой көтерген әуежай мөлтек ауданында 41 үй салу жоспарланған еді. Аз ғана уақытта соның 16-сының құрылысы аяқталып, халық игілігіне берілді. Абаттандыру жұмыстары да назардан тыс қалмаған. 12 тұрғын үйдің құрылысы қарқынды жүріп жатыр, және 7-уін жақын арада бастаймыз. Одан басқа әлеуметтік нысандардың құрылысы жоспарланған болатын. Мектеп 900 орындық мектептің құрылысы қазір жүріп жатыр осы жерде. Және мемлекеттік жекешілік әріптестік бойынша үлкен спорттық нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ол да жақын арада халықтың игілігіне пайдалануға беріледі. Отбасымызбен 10 жыл пәтерді күтіп жүрміз. Күткенбіз. Міне өте бүгін ерекше күн. Біз өте бәріміз қуаныштымыз. Газ келіп тұр, міне жол тартылған. Үй өте кең, 80 квадрат пәтеріміз. Біз өте қуаныштымыз. Өте жылы үй.